Түркістан облысындағы Бәдібек ауданында әрмекемеге көшіп-қонып жүрген орталық кітапханаға арнап жаңа ғимарат салынып жатыр. 100 мың кітап қоры бар рухани мекеме қазір мәдениет үйінің бір бұрышына уақытша жайғасқан. Құрылысы қызу жүріп жатқан нысан тамыз айында пайдалануға берілмек. Жоба бойынша екі қабатты ғимараттың оқу залы, кең кітап сақтау аймағы барлық талапқа сай болады. Сондай-ақ мүмкіндігі шектеулі жандарға қолайлы жағдай жасау үшін арнайы пандус пен лифт қойылады. 13 мың тұрақты оқырманы бар мекеменің құрылысына республикалық бюджеттен 330 миллион теңге қаралған. Көптеген кітаптар қазір мәдениет үйінің жертөле дейміз, жертөлесінде қоятын орын болмағандықтан жертөлесінде жатыр. Оның бәрін шығаруға мүмкіндігі жоқ. Соған байланысты мынау 100 мың кітап орнынан алған кітапхананың құрылысы бүгінгі таңда жүргізілуде. Құдай қаласа, биыл тамыз айында пайдалануға жоспарланып отырмыз.